Сонов, құрметті студенттер, біз сабағымызды ары қаратай жалғастырамыз. Бүгін бізде соңғы 15-ші дәріс пән менеджмент және маркетинг деп аталады. Тақырып халықаралық маркетинг. Жоспар бойынша бізде бүгін 3 сұрақ. Бірінші сұрақ халықаралық маркетинг түсінігі, екінші сұрақ халықаралық маркетинг кезеңдері, үшінші сұрақ халықаралық маркетинг стратегиялары. Бірінші сұрақ бойынша дәрісімізді бастаймыз. Халықаралық маркетинг түсінігі. Халықаралық маркетинг шетелдердегі тұтынушылардың тауарлар мен қызметтерге сұранысын қанағаттандыруға арналған маркетингтік іс-әрекет. Халықаралық маркетингті жаңа бизнес философиясы ретінде қарастыруға болады. Шетел рыногының маркетингтік орта ерекшеліктерімен байланысты олардың мінез-құлық өзгешеліктеріне, яғни ол шетел тұтынушыларына бағытталған іс-әрекет. Ішкі және халықаралық маркетинг арасында түпкілікті айырмашылықтар жоқ. Оларда қолданылатын сол қағидалар, мақсаттар және әдістер біртекті. Алайда ішкі маркетингке қарағанда халықаралық маркетинг кең мағыналы болып табылады. Халықаралық маркетингтің міндеттерін келесі сұрақтардың жауабы ретінде қарастыруға болады. Бірінші, шетел нарығына шығу керек па, жоқ па? Бұл сұрақ шетел рыногына шығу мақсаты және қателер болған жағдайда шешіледі. Екінші, қай рыноққа шығу қажет, қандай туристік өніммен шығу керек, яғни ескі немесе жаңа өніммен ба, сол анықталады. Үшінші, нарыққа қалай шығу керек және тұтынушыларды қалай іздеу керек, өз бетінше ма, жоқ әріптестердің көмегімен бе, импортер немесе экспортер ретінде ме, өз бетінше ме, жоқ делдалдың көмегімен бе. Төртінші, алдына қойған мақсатқа жету үшін қандай маркетинг бағдарламасын жасау керек. Бесінші, халықаралық еңбек бөлінісіне қатыса отырып, қандай экономикалық, ғылыми техникалық нәтижелерге қол жеткіземіз. Алтыншы, халықаралық маркетинг бағдарламасын жасау және жүзеге асыру үрдісін қалай ұйымдастыру қажет. Халықаралық нарыққа шыққан компаниялық белгілі бір қиындықтармен кездеседі. Олар: бірінші, заңдағы, мәдениеттегі, экономикадағы және басқа салалардағы өзгешеліктер. Екінші, мемлекеттердің экономикалық және саяси тұрақсыздығы. Үшінші, үкімет заңдарының валюта айырбастау бағамының тұрақсыздығы. Төртінші, ақпаратты жинаудағы қиындықтар, тәуекелдің жоғары деңгейі. Бесінші, үкіметтер жағынан шектеулер. Алтыншы, маркетинг миксті әр елдің ортасына бейімделуге кететін шығындардың көптігі. Жетінші, соғыс, терроризм, жемқорлық. Сегізінші, шетелдік тұтынушылардың қажеттілігін дұрыс түсінбеу. Тоғызыншы, шетелдегі бизнесті реттеу ережелерін және жүргізу мәдениетін білмеу. Екінші сұрақ бойынша, халықаралық маркетинг кезеңдері. Халықаралық маркетинг жоспарын жасау мынадай кезеңдерден тұрады. Бірінші кезең, халықаралық маркетинг ортаны талдау. Бұл сыртқы рынокқа шығу жағдайларын және қалай шығу керектігін бағалауға мүмкіндік береді. Екінші кезең, сыртқы рынокқа шығу мақсаттарын қалыптастыру. Ол үшін өз рынок үлесі, сату көлемі және пайдасына қатысты мақсаттарды анықтау. Үшінші кезең, шетелдік рынокқа шығу ұтымдылығын анықтау. Халықаралық рынокқа шығу мүмкіндіктері бар ма? Ол болған жағдайда қай елдерге шығу ұтымды болады? Соны бағалау қажет. Төртінші кезең, халықаралық рынокқа шығу әдістерін, стратегияларын анықтау. Бесінші кезең, туристік компания шетел рыногына стандартталған немесе бейімделген стратегияны қолдану керектігін, басқаша айтқанда халықаралық өсу стратегиясын белгілеу. Алтыншы кезең, шетелдік рынокқа арналған маркетинг микс стратегиясын ұйымдастыру. Жетінші кезең, маркетинг жоспарының орындалуын бағалау және бақылау. Талдау мен бақылау негізінде маркетинг стратегиясына және шығындарға түзетулер енгізіледі. Сонымен, егер кәсіпорындар әлемдік рыноктағы іс-әрекеттерінде белсенді түрде халықаралық маркетинг қызметтерін, әдістерін, амал тәсілдерін және құралдарын қолданатын болса, онда кәсіпорындар шетелдік рынокқа шығуға байланысты тәуекелді, сондай қиындықтарды ескере отырып, өз мүмкіндіктерін алдын ала бағалауға мүмкіндік алады. Үшінші сұрақ бойынша, халықаралық маркетинг стратегиялары. Халықаралық маркетингтің түрлері. Экспорттық маркетинг. Тауарларды шетел рыногына экспортқа шығаратын компаниялардың маркетингтік қызметі. Ғаламдық маркетинг. Мұнда бір өнім бүкіл әлемге арналып өндіріледі.
халықаралық маркетинг стратегиялары. Бірінші, шетел нарығына шығудың ең көп тараған түрі экспорт, өз елінде өндірілген тауарлар мен қызметтер шетелге сату. Түрлері. Бірінші, жанама экспорт. Тәуелсіз делдар арқылы тауарды экспорттау. Екінші, тікелей экспорт. Тауарлар мен қызметтерді дербес сату. Екінші, лицензиялау. Шетел фирмаларына белгілі бір төлем орнына өзінің өндірістік және сауда құпияларын, ноу-хау, тауар белгісін, патентін беретін құқық. Түрлері. Бірінші, келісім шарт бойынша басқару. Екінші, ноу-хау. Үшінші, франчайзинг. Үшінші, біріккен кәсіпорын. Компания шетел субъектілерімен бірге меншікті бөліседі және өндірісті бақылайды. Стратегиялық одақтар, альянс. Шығындарды азайту және шетел нарықтарына енуді жеңілдету үшін жасалған ерекше жобаларды бірігіп жүзеге асыру туралы компаниялар арасындағы келісім. Бесінші, тікелей инвестициялық капитал трансферті. Шетелде жаңа өндіріс орындарын ашу немесе капиталды өндіріс құралдарын, қызметті технологияларды, ноу-хауды қолдануға бару. Қысқаша осы 15-ші тақырып бойынша осымен толық курсымыз менеджмент және маркетинг пәнін аяқтадық. Сіздермен біздер үй тапсырмасына осы жоспар бойынша талқылаған бірінші сұрақ халықаралық маркетинг түсінігі, халықаралық маркетинг кезеңдері және халықаралық маркетинг стратегиялары туралы конспект жазып немесе интернет желісінен ізденіп презентация немесе реферат жазып келсеңіздер жақсы болар еді. Назарларыңызға рахмет. Сау саламат болыңыздар.